Екінші дәреже, өзіңе артық көрген нәрсені өзгеге де бер дейді. Пайғамбарымыз онсыз, сен мұсылмандыққа жарамайсың деп айтады. Сол үшін мұсылмандар әр дайым өзіне жақсылық тілеп, жұртқа да жақсылық тілейтін. Ал енді бұның үшінші ең жоғарғы шыңы бар. Бір күні ол туралы бір сондай уақиға бар. Әбу Жәһілдің Икрима деген баласы бар еді. Сол Икриманың інісі бар еді. Сол інісі айтып береді. Менің ағам жанында екі досы бар, үш айрылмас дос еді дейді. Ақыреттік дос еді дейді. Шын достықты қараңыз, қандай теңеу айтады. Сол үш ақыреттік дос қан майданға соғысқа бара жатқан кезінде сөз береді бір-біріне, серт береді. Дұшпанға осы соғыста ту сыртымызды бермейміз дейді. Ешқашан дұшпаннан қашу жоқ. Бердім сертімді дейді. Екіншісі де қашу жоқ. Бердім сертімді. Мен де сертімді бердім деп үшеуі қол алсақ, сөйтіп дұшпанға кіреді. Өледі. Сол жерден қайтпайды. Бірақ інісі айтып береді. Ағам соғыстан қайтпады, мен кішкентай баламын, су тасим дейді. Сол жердегі әскердегі жатқан адамдарға су тасим. Қыран майдан бітті, жұрттар барлығы қайтып жатыр, менің ағам қайтпады. Содан көзіме жас алып, бір мес суды алдым да, жатқан жауынгерлерді іздеп, қан майданның арасын кезіп кеттім дейді. Іздеп жүрім, іздеп жүрім, қарасам ағатайым жатыр, жанына бара салып, аға десем, сәл қимылдап жатыр дейді. Аузына су тамызайын деп, енді жанына барып, аузына су тамызайын деп жатсам, жан досы әр жағында жатыр екен, су деп айтты дейді. Сөйтіп еді, аузын жапты да, анағана бар дегендей ишара қылды дейді. Өзі шөлдеп өлейін деп тұр, бірақ аузын жапты да, менен анау мұқтажырақ деді дейді. Ана кісінің жанына барып, сүйемелдеп суын берейін деп тұрсам, ар жағында үшінші досы жатыр екен. Үшеуі қатар тұрған ғой осы соғыста. Үшінші досы жатыр екен. Ол да ыңырсып су деді дейді. Соның даусын ести салысымен мынау кісі аузының жанында тұрған ыдысқа жиренгендей басын теріс бұрды да, анда апар деп айтты дейді. Содан әлгі адамға барып оны көтерем дегенше жан тапсырды дейді. Қайтып келсем, ағам да оның жанындағы досы да кетіп қалған екен дейді. Пайғамбарымыздың мектебін өткен сахабалар осындай еді. Өзім жемесем жемейін, өзім ішпесем ішпейін деп өскен халық еді.